Жылдам хабарнама: әнші Димаш Құдайбергенге Алланың нұры жаусын! Сәлеметсіздер ме, достар! Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы «Подписаться» және де бір ғана лайк түймелерін бізден аянбаңыздар. Әнші Димаш Құдайберген зілзаладан зардап шеккендерге көмектеседі. Ол көмек ретінде концерттен түскен қаражаттың бір бөлігін бөлуге жоспарлап отыр. Әнші Димаш Құдайберген жер сілкінісінен зардап шеккендерге көмек қолын созатынын мәлімдеді, деді хабарда Kaz 365.kz. Қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтамын, зардап шеккендерді тезірек сауығып кетуін тілеймін. «Страгер» әні әлемдік туры аясындағы менің концертімнің билеттерін сатудан түскен қаражаттың бір бөлігін табиғи апат салдарынан зардап шеккендерге көмек ретінде беремін деп хабарлаймын. Менің командам толық ақпаратты кейінгі Димаш Ньюсте жариялайды, деп жазды әнші инстаграмдағы парақшасына. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де бір ғана лайк түймесін бізден аянбаңыздар.